Бізбен ақпарат бөліскеніңіз үшін рахмет, сәттілік тілейміз. Аудан ауылдарда республикалық референдум қалыпты жағдайда өтуде, тұрғындардың жауапкершілігі мен белсенділігі байқалады. Осы орайда Сырма аудандық аумақтық референдум комиссиясының төрағасы Жолдыбай Батырниязов бізбен аудио байланыс арқылы тілдесуге дайын. Жолдыбай Жаңатауұлы, сырымдықтардың саяси науқанға қатысу деңгейі қалай? Рахмет, Біржан. Сырым ауданы бойынша бүгінгі 5 маусым 2022 жылы референдумға қатысуға 29 учаскелік комиссияларында 11576 дауыс беруші тізімге енгізілді. Қазіргі кезде 8708 дауыс беруші учаскеге келіп, өздерінің таңдауларын жүргізді. Олар тізімге енгізілген дауыс берушілердің 75,2% құрайды. Дауыс берушілердің қатысу белсенділігі жоғары. Қазіргі кезде дауыс беру учаскесіне келуге мүмкіндігі жоқтары өз өтініштерін бойынша учаскеден тыс жерде дауыс беруді сұраған дауыс берушілермен жұмыстанудамыз. Дауыс беру барысында заңбұзушылықтар мен арыз шағымдар түскен жоқ. Қазіргі кезде референдумның өту барысын Қазақстан Республикасы қоғамдық бірлестіктерінің және бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері мен партиялардың жолдамаларымен 93 адам дауыс беруді барысын бақылауда. Дауыс беру ары қарай жалғасады.